Армысыздар, біздің телекөрермендер, Тәлім ТВ қосулы және дәл қазір тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Маржан Садуақасова. Қош келдіңіздер біздің құрметті қонақтар. Бүгін өздеріңізбен әдемі тақырыпты бірге қозғағалы жатырмыз. Бала бақша ма, әлде үй тәрбиесі ме деген тақырыпты алып отырмыз. Қонақтарымыз коуч-блогер Ару Сағи. Баршаңызға сәлем. Және Медина балабақшасының меңгерушісі Жадыра Талғатқызы. Баршаңызға сәлем. Қалдарыңыз қалай? Тікелей эфирдеміз. Бір сағат көлемінде осы тақырыпты өздеріңізбен әдеметіп өрбітіп, жақсы бір талдау жасап, балаларымызды балабақшаға береміз бе, әлде үй тәрбиесінде ұстаймыз ба, осының жан-жағын, қыр-сырын дегендей бір-бірімізбен бөлісіп, жақсы әдемі әңгіме дүкен құрамыз деген ниеттеміз. Балабақша ма әлде үй тәрбиесі ме деп отырмыз ғой, енді балабақша меңгерушісінен бастап көрейік. Қалай қарайсыз? Енді сіз қанша жыл болды осы балабақшаны меңгеруші қызметінде отырғаныңызға, Жадырхан? 3 жыл болды. 3 жыл болды, иә? Аха, ол бір мемлекеттік бағдарлама бойынша алдыңыз ба? Иә, мемлекеттік бағдарлама бойынша алдым. Яғни мемлекет көмек көрсетті бізге. Толыққанды емес, әрине. Сіздер жартылай мемлекеттік балабақшасыздар. Дұрыс қой? Иә, дұрыс. Қазір қанша бала бар сіздерде? Қазір 75 бала. 75 бала. Осы балабақшада бала жасын қабылдау заң бойынша нешеден басталады? 2 жастан басталады, 6 жасқа дейін. Яғни 6 жастан кейін мектепке кететін болғандықтан 6-ға дейін ғана қабылданады. Ал енді ясли деген сияқты болады ғой. Сондай бір балабақшалар сіздерде бар ма? 2 жасқа дейінгілерді қабылдау? 2 жасқа дейінгілер жоқ. Яғни яслидің өзі 2 жастан басталады. А, оның өзі 2 жастан басталады. Негізінде. Иә. Заң жүзінде 2 жастан ясли саты. Мен білетінмін, бір таныстарым, қанша білем, жұмысбасты кісілердің балалары 8 айлығынан бастап балабақшаға баратын сияқты. Түсінікті, сіздерде ондай жоқ. Демек ол заңға қайшы ғой. Иә. А егер ондай жағдай болғанда, қандай мемлекет тарапынан қандай да бір жаза бар ма? Әлде? Әрине, мысалы, ол 8 айлық деген әлі анасының өзі әрең қарайды ғой енді, былайша айтқанда. Бала көп жерде 8 айлық балаға қарау мүмкін жағдай емес. Сондықтан мемлекет тарапынан талап қатаң түрде 2 жастан деп бізге беріледі. Заң солай. Заң солай. Біз заңнан ол қайшы шығуға болмайды. Түсінікті. Қазір енді сізге қайта ораламыз. Ару ханым, сіздің Алла бере саған құлыншақтарыңыз, 4 балаңыз бар, қазір олар мектеп қабырғасында, иә? Үлкендері? Үлкен, 2 үлкені. Мектеп қабырғасында. Сіздің балаларыңыз балабақшаға бар ма? Мен балаларым балабақшаға бармайды, жалпы көп барған емес. Бұл мен балабақшаға қарсымын деген сөз емес, әрине. Бірақ егер біз баланың даму жағынан, психологиялық жағынан келетін болсақ, негізі балаға 3 жасқа дейін, айтып отыр, оны 2 жастан бастап ясли деп, ал егер психологиялық даму жағынан келетін болсақ, тіпті 3 жасқа дейін де балаға балабақша қажет емес. Өйткені 3 жасқа дейін балаға ең қажеті ол не? Ол анасы болды. Анасы немесе анасының орын басатын, бұрында мысалы біздің қазақта аналар отырмаған ғой, баланың артын деп жүр мысалға деген. Төрт қабырдаға деп. Әжелері қарағанда көбісіне мысалы, мен өзім үйдің немеренің үлкенімін, мен әжем бауырына басып өсірді. Енді әженің тәрбиесі туралы бөлек әңгіме, қазір ол туралы қозғатқан жоқ. Бірақ айтайын дегенім, балаға қажетті бір ересек адам бауыр басқан. Бұл жалпы бала емес, жалпы жан-жануар әлеміне қарайтын болсақ та, ол ең алдымен өзінің бір үлкен ересек адамның, немесе ересек жануардан үйренеді, дұрыс па? Мысалға, мысықтарды алатын болсақ, жаңағы мысықтар оған қалай туалетке бару керек, қалай тышқан аулау керек үйретеді. Дәл сол сияқты балаға да бір ересек адам керек. Ол 3 жасқа дейін. 3 жасқа дейін балада басқа балалармен араласу, бір коммуникация құру деген қажеттілік болмайды. Сондықтан, егер мүмкіндік болса, 3 жасқа дейін баланы, ол өзі табиғатынан солайда, баланы бауыр басып, мына анамен қарым-қатынасын реттеп солай өсіреді. Бірақ, енді осы жері екінші нәрсе туады. Соны айтсаңызшы. Барлығы бұл нәрсеге, балабақша деген анда емес, қажеттілік. Ол себебі барлығының біріншіден 3 жасқа дейін, егер мамасы 3 жасқа дейін баламен отырам деп, бірақ ол нервный болатын болса, баласының еркелігін көтере алмай, немесе баламен қарым-қатынас құра алмай, сотқа беріп, болды, тынсосыса болды деп, сотқа беріп, өзі бір жүретін болса,
Я немесе жынағы ауырып қалып, емделу керек, да? Немесе енді әркімнің әлеуметтік жағдайы әртүрлі, жұмыс жасау керек, социализация. Мысалы, кейбір әйел адамдарға шынымен де бір жылдан кейін ол уже грубо айтқанда қуа бастайды, да? Жүйкесі жұқарып қуа бастайды. Оған әсіресе жынағы ол бала туғанға дейін социализация, қоғамдық өмірлерге белсенді араласқан әйел болатын болса, ол мама, баланың қасында отырын. Балаға онда ана керек емес. Күндіз түні 24 сағат бойы балам деп отыратын ана керек емес, да? Сондықтан да егер ананың жүйкесі үшін өзін жақсы сезіну үшін сол керек болатын болса, иә, сондай бір қажеттіліктен туған нәрсе. Бірақ егер біз баланы тіпті мен 2 демеймін, 3 жасқа дейін дейтін болсам, сол егер частный мысалы мектеп, ол ақылы мектеп қой, да, бәрі ақылы балабақша, онда 3 жасқа дейін ол уақытта одан да көмекші немесе няня жалдаған жақсы, да? Бұл бір. Енді мен бір сөйлесім көп сөйлеп келемін, давайте шамалы тоқтайық. Сосын барып ортасында маған сұрақ қойыңыз. Сөйлеңіз, мен өзім дер кезінде тоқтатып тұрамын. Да, оны сөйлей берейін ба? Иә. Енді сіз жаңа айтып жатырсыз, иә? 3 жасқа дейін. Иә, өйткені білеміз, иә, бәріміз негізі әйел затының декреттік демалысын өзі 3 жыл емес, мемлекет бойынша. Иә, сізден сонымен енді ол да аспаннан алынған жоқ қой, ол да бір ғылыммен дәлелденген дүние. Сол үшін де біз ана ретінде баламен 3 жыл негізі үйде отыруымыз қажет. Бірақ енді өкінішке орай бүгінгі таңда жұмыс басты аналар өте көп, және жаңағы әлеуметтік материалдық жағдай деген тағы бар. Өкінішке орай деген дұрыс емес сияқты, ол әйел адамдар. Иә, неге қуанышқа орай емес? Әйел адам жұмыс жасаған жалпы жаман нәрсе емес. Егер ол оның қажеттілігі болатын болса, же баласын, мен жұмыс жасамаған үшін баласын өшін алып жүрген қаншама әйелдер бар. Одан гөрі мен жұмыс жасасын, нервісі тыныш келсін, өзін реализовать етсін, зато баласы көрсін. Қалай реализован әйелді көрсін, ол жаман нәрсе емес. Жоқ, материалдық жағдайдың тұрғысынан дегенім ғой, айтайын. Материалдық жағдайдың тұрғысынан барлық ана да жұмыс жасай бергісі келмейді. Керісінше, үй тәрбиесіне отырғысы келетін де аналарымыз бар ғой. Аха, әлбетте. Иә. Алайда, енді мүмкіндіктің жоқтығынан, иә, күйеуіне қолғабыс жасау керек, немесе жалғызбасты ана болу мүмкін. Осылайда ол кісілер жаңа сіздің айтқыңыз келгені, балабақша 3 жасқа дейін егер беретін болса, ол бір қажеттіліктен туады. Иә, иә, солай айттым. Садик, ол қажет 3 жасқа дейін ол бір көбіне қажеттіліктен болады, сол манағыдай жағдайда. Иә, енді сіз жаңа үйде күтуші немесе жаңа көмекші жалдаған дұрыс деп жатсыз, иә. Енді сізге қазір ораламын, осы сәтте Жадыра ханымның жауабын естігіп тұр. Мысалға, балабақшаға беру қанша теңге тұрады баланы? Сіздер жартылай мемлекеттік біздеңіз, иә? Балаға енді мысалы бізде әртүрлі. Екі түрлі бар. Бірінші жаңағы тасымалдау деген бар. Тасымалда балдар үйінен барып алып кетеді, кешкісін қайтып апарып тастайды. Егер сол жағдайда болса, онда 25 мың теңге. Яғни жаңа тасымалға қосып төлейді. Егер тек қана өздері ата-аналары алып келетін болса, 18 мың 900 теңгеден. Ол мемлекеттің қойылған талабы. Талап, иә? Бұл бір өзінің бір заңнамада көрсетілген баға ғой. Иә, иә, иә. Бұл қалада осындай баға ма, Алматы қаласында? Менің мысалы ұлым әлі кішкентай, білмейді екен шынымды айтсам. Жоқ, ол әлде бір ауданға немесе қала орталығына байланысты баға өзгереді ме? Жоқ, баға өзгереді. Ондай баға дегенде мысалы үкіметтің жаңағы бізге көмек ретінде беретіні мысалы, иә, қалғанын мысалы жаңадан келетін балдарды біз қабылдайтын болсақ, жаңағы жұмысшыларды жаңа қабылдайтын кезде де мысалы біз сұраймыз ғой өздерінен, сол кезде біз жаңағы ортақ баға қоямыз әлеуметтік жағдайға байланысты. Мысалы қаланың ішінде 50 мың теңгеден алатындар бар, 100 мың теңгеден алатындар бар. Енді мен Алатау ауданының меңгерушісі ғой, енді садигін ол жерде енді жағдай керемет емес болғандықтан мен сол тұрғыда ұстап отырмын. Сол өзгертуге болады, иә, тұрғылықты жердің әлеуметтік жағдайына байланысты. Негізі оны 25-30-50 мыңға дейін көтеруге болады. Енді жаңағындай көп балалы аналар көп, мысалы жаңа өзіңіз айтып отырғандай жалғыз басты аналар көп. Егер мен деген 50-60 мың деп қоятын болсам, балабақша ол жерге бала келмейді. Өйткені енді жаңағы ауданның өзі сондай не болды. Тұрғылықты жерге байланысты, иә, түсінікті. Оның сен сіздікі жартылай мемлекеттік болғандықтан да шығар осындай баға, иә? Егер де ол толықтай ақылы түрде болатын болса, мемлекеттік емес болса, менің ойымша баға да басқа, кем дегенде ол жердегі шарты да жаңағы ережелер де басқа болады сияқты. Басқа болады әрине. Бір группада қанша бала мысалы сіздерде? Қазір енді карантинге байланысты 15 баладан, одан артық енді ала алмаймыз. Негізі одан да артық болған уақыттар болды. Енді иә, мысалы 75 бала болса, соны 4 топқа бөлеміз. Сонда 20
Дұрыс қарым-қатынас құра алмайды. Себебі осы уақытқа дейін олардың неше түрлі няня қарайды. Тамақтары тоқ, киімдері көк, ешкім детский домда жаңағы қарын ашып жатқан жоқ. Бірақ ең басты нәрсе жетіспейді. Мына бауыр басатын адам жоқ, бір адам. Олар әр түрлі нянялар келеді, я тамағын бер дейді. Көз алдарында бір жылдың өзінде бірнеше садиктің өзінде білесіздер, тәрбиешілер ауысып жатады. Біреу күйеуге шығады, біреу туып қалады, біреу тағы бірдеңе, да, мысалы. Немесе бір жұмыстан шығып кетеді. Иә, жұмыс, біреу неквалифицированный жұмыстан шығар жересі мысалға. Сөйтіп баланың бас алдында өте береді екен, да, мына адамдар. Ол баланың психикасы үшін негізі қауіпті, ол травматичный нәрсе, да. Бірақ енді айттым ғой. Біз ересек адамбыз, біз бала тусақ, біз ересек адамбыз. Енді біз қандай да бір қажеттілікпен балаларымызды ерте бердік па, ол жауапкершілік кімде? Балада ма, үлкен адамда ма? Бұл сұрақ қояқ та, осы нәрсеге жауапкершілік ересек адамда дұрыс па, ата-анасында. Ендеше ата-анасы ақыр осында жағдай болып жатыр екен, ол баласын не істеу керек екен? Дайындау керек садикке. Садик кезіндегі адаптация процесіне не істеу керек екен? Көмектесу керек. Мейлінше балада травматичны болмас үшін. Және әрине садикті дұрыс таңдауда кімнің жауапкершілігі? Ата-ананың жауапкершілігі. Әрине, бұл жерде балада жауапкершілік жоқ қой. Бала қандай ситуация болса да, адаптация болады ол да. Бірақ осы адаптация балаға кері әсерін тигізбейтіндей. Баланың мінезінде жаман болып қалмайтындай, болашақ қарым-қатынастарыңызға кері әсерін тигізбейтіндей, және апарған садигіңіз балаға мейлінше безопасный, қауіпсіз болатындай қылып дұрыс таңдау, ол жауапкершілік ата-анада. Міне. Енді садикке көбісіне егер манадай қажеттілікті айтпасақ, садикке тіпті мен айттым ғой, балаларым кішкентай уақытында енді есік алдына шығарамын ғой, сонда мә садикке барасыңдар ма дейді. Жоқ, садикке бармайсыз. Қалай садикке бармайсыз, бала деген қоғамға үйрену керек, анау мынау дейді да. Бұл миф. Миф дегенді қалай айтуға болады қазақша? Аңыз ба? Аңыз, иә. Себебі үш жасқа жалпы қоғамға үйрену ол біздің табиғатымызда бар. Біз андай необитаемый островта тұрып жатқан жоқпыз ғой ешкім. Біз ерте ма кеш пе қоғамға үйренеміз, ерте ма кеш пе адамдармен қарым қатынас жасап үйренеміз, да. Үш жасар балада қоғамға үйрену керек деген талап жоқ, ондай талап жоқ. Үш жасар балада өзінің денесін ұстап үйрену керек деген талап бар. Яғни ол дегеніміз не, дұрыс тамақ жеу, киініп үйрену, туалетке барып үйрену, жүріп үйрену, құламай, иә. Үш жасар балада тағы қандай қажеттіліктер бар? Эмоциональный қажет, яғни ол қуана білу, эмоциялармен ойын жеткізу, сұрау, керек нәрсесін алу деген сияқты. Және үш жаста жаңағы көп адамдар білмейсіздер, шығасыздар ма, комментировать ететін нәрселер бар ма, ютубқа шығасыздар ма, оны білмеймін. Бірақ ата-аналар мысалы жазып кетсе болады комментке, үш жаста балалардың мінезі күрт өзгереді, жаман болады. Күшті болып келатқан балаң үш жаста быт-шыт болады. Неге? Ол кризис трех лет. Не үшін керек ол кризис трех лет? Бала үш жаста как раз өзінің адам болып қалыптасқанын түсінеді екен. Үш жасқа дейін ол ойлайды, мен мамамның көлеңкесі кем деп. Мамам болмаса мен, мысалы егер мамасына бауыр басқан болса, мамам болмаса мен өліп, шынымен де? Өмір сұра алмаймын. Өмір сұра алмаймын. Мамасы алысқа кетсе өйстіп, не істеп, жаңағы іздеп, қорқып, сағынып сөйтеді де мысалы. Ал үш жастан болса, мен өзім бөлек тұлға екен ғой, ол жаңағы не істейді, өзінің адам екенін білу үшін. Ол табиғи заңдылық. Өзінің жаңағы шекараларын мамасын айтқанын тыңдамай, мен қазір бұрын ана киімді кисе кие қоятын болса, қазір кимеймін деп лақтыртсайды. Не үшін? Көрсету үшін. Менің мінезім бар, мен өзім шеше алады екенмін, қайсысын әскери киемін, қызылды киемін ба, көкті киемін ба деген сияқты, иә. Өзінің қалауы. Как раз осы кезде балада мен так бөлек адам болсам, мен сияқты тағы да басқа балалар бар ма деп басқа балалар қызығушылығы болады екен, да. Сол үшін негізі
тура 3 жаста емес, осы кризисте өстіп, 3,5-4 жаста садикке берсе, бір жағынан ол баланың қажеттілігіне де сай келеді екен. Яғни осы кезде бала басқа балалармен қызыға бастайды. Егер 3 жасқа дейінгі баланы есік алдына шығаратын болса, қазір аналар да айтады, олар басқа балаға қызықпайды, ол басқа баланың ойыншығына қызығады. Мысалы, бір бала там құммен ойнап жатса, өстіп жаңағы, ол ана балаға қызықпайды, ол соны жаңағы ойыншығына қызық, соны алғысы. Ал 3 жастан асқан бала, 4 жаққа, ол ойыншыққа емес, ана балаға қызығады. Сонымен бірге ойнағысы келеді, сонымен бірге бір қарым-қатынас құрғысы келеді. Көрдіңіз ба? Сондықтан да 3 жастан асқан кезде садикке бергің келсе, как раз сол кезде мама да жаңағы жұмысқа шығады екен, иә? Сол қажет тілеген баланың бір жағынан өтейді екеміз. Бірақ ол қажеттілігін өтеу үшін тағы да садикке не обязательно беруген. Бірақ садик болады, егер садикке. Садикте потому что өткен жақсы жақтары да бар ғой, көп. Иә. Ал енді Жадыра ханым, сол жағын айтайықшы. Мысалы, сізге 2 жастан келді делік, иә? Жаңағыдай 2 жастан бастап қабылданады деп жатырмыз ғой. Басында баланың адаптациясымен қалай, қаншалықты жұмыс жасайсыздар сіздер? Мысалға, ата-ана кейде үйінен жылап кетіп, қуанып келетін балалар өте көп сияқты. Құрбыларынан естіп жатамын, мысалы сондайды. Қалай дейсіз? Үйінен жылап кетеді де, сәдеке. Келген кезде қуанып шығады дейсіз. Иә, өйткені ол үйіне келе жатыр ғой. Қай ол туралы айтамын, иә. Та, Жадыра ханымнан тыңдайық. Мысалы 20 бала келіп отыр енді көз алдыңызға, жылап, сіздер оның жүректерін ауыртып алып қаласыздар. Жоқ, енді 20 баланың бәрі жылап келіп, жылап кетеді деп айта алмаймын. Арасында бар, әрине. Ол жаңа тоже ата-анасына байланысты. Үйден дайындап шығуына байланысты. Иә. Жаңа бала бақша, ол жерде жақсы тәрбиеші, ол жерде сенің достарың бар деген сияқты. Мысалы, жаңадан бала келсе, ата-ана келіп, мысалы, сөйлесуге келеді ғой. Сол кезде мен айтамын, бірінші балаңызды дайындаңыз. Содан кейін жаңа адаптация деген бар, 3 күн. Жарты күнге келеді бала. Басында сіздер жарты күнге қабылдайсыз. Жарты күнге ғана қабылдаймыз. Бала үйренеді. Бірінші жағы ортаға үйренеді, тәрбиешісіне үйренеді. Бірінші күн енді әрине жылап кетеді. Жарты күн болса да. Үлкен үйренбеген ғой, ол үйде отырып қалған бала сыртқа шыққан кезде қаншама баланың арасына түскен кезде ол түсінбейді, танымайды. Иә. Сөйлесіп араласып кетейін десе ешкім танымайды. Сосын біріншісінде 2 күндей қиналып жүреді. 3-ші күннен бастап қана бала тәрбиешіге үйренеді. Тәрбиешінің жанында жүреді. 4-ші, 5-ші күннен бастап қана ол өзіне дос табады. Содан кейін барып қана ол ары қарай жаңа бала бақшаның режиміне үйренеді дегендей. Жаңа мына кісі айтып кетті ғой, бала бақшаға бермеген дұрыс деп 3 жасқа дейін. Мен ойлаймын, берген дұрыс. Не себепті? Жаңа жақсы жағы да бар деді. Жақсы жағын айта кетейін. Мысалы, 2 жастан бала келген кезде біздің тілмен айтқанда памперспен келеді ғой енді. Памперспен келеді, тәрбиеші үйретеді. Жаялық, кәдімгі горшоққа қалай отыру керек. Ол бала қалай үйдеді? Үйде жүргенде, мысалы үшін, күнде сағатты, енді өзіміздің басымыздан өтті ғой, сағатты қараймыз да, сөйтіп сол уақытқа барып тосып деген сияқты. Ол ұзақ уақытта, а садикке келген кезде, мысалы үшін, қарайды. Ана баладан қарап, горшокқа отыру керек екенін біледі. Бала өзі логически ойланады. Бұл жерде ойлау қабілеті тез дамиды. Көрдіңіз ба? Сөйту арқылы жаңағы бірін-біріне қарап арқылы қасық, мысалы келген кезде бір балалар болды, мысалы қасықты ұстауды білмейтін балдар болып келді. Қасықты ұстау, қайтып тамақ жеу керек. Өйткені үйде анасы өз тамақтандырады ғой. Өз тамақтандыр, енді өзімізде енді адам болған кейін асығамыз ғой, тамақ жасаймыз дегендей, мысалы күйеуіміз кешке келеді, тамағын дайындауымыз керек деген сияқты балаға көңіл бөлесің, бірақ жаңағындай айтарлықтай емес. Мысалы сай емес та, бала бақшада өзінің определенный заңы болғандықтан соның бәрін қамтып өтеді. Одан кейін сабақ өтіледі. Көпшілікпен бірге жалпы тез үйренеді дейсіз ғой. Иә, үйде мысалы сіздер сабақ өтпейсіздер ғой балдарға. Жаңағыдай өзіңіз айтқандай кейбір ата-аналар бар, сотка беріп қояды, лежба жаңағы кедергі жасамаса болды. Садикте сабақ оқу деген талап жоқ. Жоқ, талап жоқ болғанда бізде кәдімгі стандарт бойынша сабақтар өтіледі. Мысалы, дамыту, моторика, сенсорика дегендер, қол моторикасы, мысалы, жаңағы бауды байлау, замокты қайтып жабу, оның бәрі сабаққа жатады. Ол құрдан құр біз не қылмаймыз? Ойын түрінде баланы дамытамыз. Яғни кәдімгідей біздің үлкен өзіміздің неміз бар. Соған байланысты замогы бар, светі өшіп жағуы, тоқ, ол қауіпті, бұны бүйтіп жағуға болмайды деген сияқты біздер сабақ өтіледі кәдімгі балаға. Ол енді ойлайды ғой, мысалы сол 2 жастан қабылданған бірінші топтағы балаларға осы сабақтар 2 жастан бастап үйретіледі. Иә, мысалы жаңа біздің тілмен айтқанда кукла дейді ғой, сол баланы қалай ұйықтату керек, қалай горшокқа отырғызу керек, сол қуыршақ арқылы біз балаға түсіндіреміз.
Ол өзінің баласы сияқты, көрдіңіз ба? Бірақ мен айтқым келеді, манаға өте дұрыс, мен как раз соны айтқым келді. Бірінші садиктің пайдасына көрейік. Бұл жерде режим бар. Бұл жерде әртүрлі тамақ бар. То есть, андай, мысалы, үйде болса, сен әбетті бір күні бірдей беру мүмкін, бір күні екіні беру мүмкін. Бұл жерде қарымға разнообразный болады, садикте разнообразный болады. Мысалы, понеделік берген тамақты сен уже вторник бермейсің, басқаша-басқаша болады. Сосын, манағыдай, мелкий моторик, анау-мынау дамытамыз дейді, бірақ деген нәрсе бар да. Бұл жерде, егер бала 2 жасқа келген кезде қасықты ұстай алмайтын болса, бұл кімнің жауапкершілігі? Ол анасының жауапкершілігі. Құдайым ау, 2 жасар емес, мен 1 жасар Әлия деген қызым бар, иә? Кәдімгі қасықты ұстайды, былай ішеді, кәдімгі. Ол деген мен бір керемет, супер ана болғандықтан емес, ол баланың жасай алатын нәрсесі. Егер анасы, баласы, әпай чапай десе, ая әпай чапай деген сен не, асу ма? Немесе магазинде ана машинаны көрсе, бу-бу десе, бу-бу ма машина? Жоқ, баламен нормально сөйлесу керек. Ол машина, мына машина, иә, су деп айт, су міне, сен оны шаласың, қолына беріп. А бізде әрине, егер біз андай ананы айтатын болсақ, бала үшін бәрін жасайтын, әлі күнге дейін 1,5 жасар балалар бутылкамен су ішіп жүргенін көремін да. Ол деген садик күшті деген сөз емес, ол мамасы, мына анасы баласын қалай үйрету керек екен білмейді. Егер сіз балаңызды қалай үйрету керек екен білмесеңіз, ол жауапкершілікті садикке артуға болмайды. Сіз балаңызды үйретуге міндеттісіз. Вот деймін, 3 жасқа дейін бала келген кезде ол гашекті біліп келу керек, ол өзінің керек нәрсесін айтып келу керек, ол режим в любом случае болу керек. Не үшін мен режим? Ол менің ана ретінде жауапкершілігім бес па? Баланың уақытында ұйықтату, баланың уақытында тұрғызу. Әй, айналайын сен, оны істемейтін болсаң, декретті не істеп отырсың онда? Сол үшін тұрған жоқсың балаға қарап деген. Әй, айналайын, үйретпейсің баланы? Ұйықтауды үйрету керексің, тұруды үйрету керексің, тамағын беру керексің. Сол емес па енді жұмыс істеген? Сотқа қарап инстаграмда отырмайсың онда? Тәртіптен кешке дейін. Отыр инстаграмда, Арусағиды қара, пожалуйста, дейсің. Мен сол жерде соның бәрін үйретіп отырмын ғой десеңші. Жоқ, вот деймін. Өкінішке орай сотқа беріп қойып отыратындар да бар ғой. Қате мысалы, не деші жаңағы ойда, садик үйретуге міндетті емес. Вот деймін, сен ойлаш, 20 бала, 2 ақ тәрбиеші, қайсы бірімен жүреді бұл деген? Ол деген тәрбиешілерге деген үлкен салмақ қой негізі деген. Әрине, жауапкершілік үлкен жауапкершілік. Менің қызым 4 жасында барды садикке, әлі күнге дейін ата-аналар балаларын киіндіреді. Представляешь, 4-тегі баланы киіндіреді. Мен ананы көргенде шок болдым, қалай 4-тегі баланы киіндіресің? Может, еще өздері жуындыр. А, кстати, еще өздері жуындырады, иә, конечно. 4-тегі баланы өздері жуындырады. Ол вообще ақылға қонбайтын нәрседе баланы самостоятельностьқа үйрету керек. 3 жасқа дейін ана қай камераға қарап айтайын, ұрсайша. Маған қарап айтасың. 3 жасқа дейін ана сол үшін отырады. Баланы тәрбиелеу үшін отырады. Инстаграмды шұқып, біреудің сүйген шыққанын қарап отыру үшін отырмайды. 3 жасқа дейін осыны үйрету үшін отырады. Қалай тамақ ішу керек, қалай ұйықтау керек, қалай тұру керек, қалай жаңағы киіну керек. Сосын мелкий моторика туралы айтатын болсақ, баланың өзінің табиғатында бар нәрсе мелкий моторика дамыту. Қалай дейсіз ғой? Бала деген далаға шыққан кезде ананы шықпайды, мынаны шықпайды, құммен ойнайды, сумен. Сол кезде не істейді біздің аналар? Тесіктің үстін ласқасын, үстін ласқылсын, сол үшін барға шыққан жоқ бұл далаға. Ол не істейді енді үстін жалғыз қылмай? Жуасың сен, сол үшін отырған жоқсың ба? Жумайсың ба енді? Қазір стиральный машина бар ғой тіпті. Әрі берді жоқ. Тіпті стиральный машина жоқ болса, аналар лас киім арнаңыздар далаға. Менің балдарым далада лап-лас болып жүреді. Олардың арнай далаға кетін быт-шыт шыққан киімі бар. Сонымен шығады да үстерін быт-шыт қалады. Мелкий моторика, сонымен ол мелкий моторика просто балаға ана нәрсені берген емес. Үйде крупаны ұстасын, мысалы тамақ істейсің, сонымен тамақ істеген кезде баламды не столына отырғызып қоямын, өзім мына жақта қамыр істеймін, оған қамырды беремін. Ол үйстейді, міне сол дамытады. Мен мына жерде күрішті жуып отырам ба, оған да беріп қоямын. Ол үйстеді, керек болса бір екеуін жіпте жіберді, ештеңе алмайды. 4 бала өсіріп жатырмын, ешқайсысы өліп жатқан жоқ одан. Бірде бір рет не шығып кетеді десеңші. Иә, міне көрдіңіздер ме? Яғни бұл жерде мәселе неде? Бұл жерде мәселе ата-ана өзіне жүктелген жауапкершілікті білу керек. Ата-ана осы нәрсені үй жағдайында қалай жасауын білу керек та. Ал енді Жадыра ханым, сіз айта кетіңізші, осы жерде осындай ата-аналар бар ма? Мысалға бүкіл жауапкершілікті сіздерге артып қойып, өзі баласы 2-де келді, қасық ұстауды да білмейді, иә? 2 жастағы, жаңа сіз 3 жаста дейсіз, 3 жастағылар ол біліп келеді өзі.
Уж шастает так уже. Не, если вара, мы едим сола. Яка же стаглар, боже, клин. Клин, я? Ведь кена, что не блин, мидо яля. Яка же стали. Мы любим кшкентай. Просто атана он блет, бәрін блет. Атана просто үйрету жолын білмейді. Бұл жерде проблема атана да. Ананың өзінде, е? Ерке. Лайша айтқанда еркелет тұстаған біреудің жалғыз баласы деген сияқты. Әбі деп сөйлейді ғой балалар. Тура солай. Сай, абап, мияу келді деген сияқты. Дәл өзі. Тәрбиеші түсінбейді дұрыс па? Тәрбиеші түсінсе де ол әбі деп сөйлеспейді сонымен. Нормаль сөз соның арқасында баланың тілі дамиды. Тез дамиды. Бірақ тағы да айтып тұрмын, ол үшін егер керек болса садик не обязательно, оны үйде просто баланың ана айтқан жасап, әбәбә десе сомен әбәбә деп сөйлесіп қажет емес. Енді оған ата-ананың, кейбір ата-ананың уақыттары болмайды ғой, енді жаңа сіз айтып кеткендей. Негізі уақыт таралып нәрсеміз айттым ғой мен. Күні кешке дейін жұмыстар болатындар да бар. Қасыма қойып қойдым баланы, қамырымды бердім, гречка жасаватым ба, балаға бердім, гречканы ұстап отырсын. Тіпті ол үшін бай болуды қаражат емес, андай пирамида деген нәрсе мен өмір алып көрген жоқпын. Үйдегі кастрюльдерді беремін, үлкен кастрюль, кішкентай кастрюль бар емес па? Соның бірінің үстіне бірі қойып ойнайды. Балаға ана өтірік пирамида, мирамидадан гөрі сол ең қажеті сол да. Тіпті кинетический песок та керек емес, далаға шық песок толып тұр. Көріп тұрсыздар ма, бұл жерде ананың өзі табу керек қой выход. Иә, ол бір материалдық жағдайға байланысты емес, иә. Яғни ана расымен өзі ізденетін болса, баласын дамыту үшін барлығын жасайды. Сосын 3 жасқа дейінгі балада интеллектуалды дамыту деген не тапсырма жоқ. Оның басты дамытуы керек, оның денесі. Сосын оның эмоционалды, бұл көбіне енді анаға қатысты нәрсе, оған қазір тоқталмай ақ қояйын. Иә, енді қараңыз, Ару, түсінікті. Сіз мысалы 3 жасқа дейін үйде отырдыңыз, иә? Және қазір де үйдесіз. Үйдемін? Солай, иә? Мысалы балаларыңыздың тәрбиесімен өзіңіз айналысасыз. Өзім айналысам. Моторикасымен де басқасымен де айналысам дейді. Енді білеміз оныңызды, иә. Сіздің посттарыңыз соңғы кезде оқуды бастадық бізде. Балаларымыз енді ғана өсіп келе жатқандықтан. Енді қараңызшы, бала бақшаға көбіне жаңа Ару сіздің енді сөзіңіздің бәрі өте орынды. Өзіме де сабақ алып отырмын да отырып. Дегенмен бала бақшаға көп жағдайда жұмыстағы ата-аналар береді. Иә, иә. Жұмыстағы. Ол онымен бірге дайындасып отыратын, жаңағыдай сіз сияқты уақыт бөлетін, уақыты жоқ дегенді сіз жаңа осыны айтқыңыз келген шығар. Жаңа үйдің тірлігінен емес. Үйде жоқ, ана үйде жоқ. Осы сәтте ол балабақшаға береді. Және балабақшаның жаңа қайту уақыты, баланың қайту уақыты нешеде? Дәл сол уақыт ата-ана алып кете ма? Ал сіздерде бар ма мынадай мысалға ата-ана кейде жұмыстан кеш шығатын аналар бар, иә? Сол кездерде сіздер мысалы қосымша тағы қарап бересіздер ме? Ондайда сұранатын ата-аналар бар ма? Болады, иә. Енді оны адами тұрғыдан қарап тәрбиешілер өздері сонда баласын түні бойына көрмейтін аналар бар ғой. Өздері күтіп отырады, сосын алып кетеді. Бірақ жаңа кейбіреулер сұрайды менен көбіне, дополнительно ақша аласыздар ма оған деп. Мысалы ар жағындағы бір 20 минут жарты сағатты біз мысалы дополнительно ақша алмаймыз. Неге? Өйткені ол болады, пробка болады қазір бізде Алматыда, қиын ғой. Соған байланысты. Тем более ол кісінің жағдайы жоқ деген сияқты. Неше түрлі ата-ана келеді ғой енді, жағдайы барларда жоқтарда. Мысалы 2 жастағылар үйде отырып баласын бере сап үйіне қайтып отқан ата-аналар жоқ негізі. Сөздің шынына келгенде, иә, сол айттым ғой, қажеттілік бар. Табыс табу керек, иә, қажеттілік, табыс табу керек, баланы бағу керек деген сияқты. Иә, оның киімі бар, тамағы бар. Иә, киімі бар, тамағы бар, әрине амалдың жоғынан балабақшаға береді. Иә. Сол кезде жаңа біздің міндетіміз баланы кейбір енді нелер балабақшаларға бардық, енді айтып келеді ғой жалбыларда. Сабақ өтпейді, леж бәті үсті басы кір-кір қайтарды деп келетіндер де бар. Оны енді жасырып та қажеті жоқ, сөйт келетіндер де бар. Түсінікті, қазір осы ойыңыздарға жалғастырамыз. Бізге тікелей эфирге хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Менің сұрағым былай ғой, келіндер, мен 4 ер бала өсірдім өзім, құдайға шүкір, бәрі жаман емес. Енді жаңағы келінде 2 қыз, соны ана балама айтамын ғой, 10 жасқа дейін, 11 жасқа дейін оны үйрету керек, тәрбие беру керек, ары қарай сенің әлің келмейді десем, әлгі келін айтады дейді, қыз бала оған тиюге болмайды, оған қатты ұрсуға болмайды деп. Сол қыз баланың мәнісін мен білмеймін негізінде, 4 ер бала өсіргенсің. Өзіңіз, иә, ұлдарды ғана өсірдіңіз ғой. Өзіңіз ұлдарды ғана өсірдіңіз ғой, иә, түсінікті. Өзім тек ұлдарды өсірдім. Мектепте жүргенде де қыздарға строго болдым, соны айтатын нәрсе, анаға девочку любите, мальчик не любите деп. Мен айтамын, ол әңгіме ондай да емес.
Қызда болсын, балада болсын, бәрін бірдей өсіреді. 10 жасқа дейін, 11 жасқан тәрбие дұрыс болу керек. Мына кастрюльді тұсақтай болған кісін телефоны маған керек, соған шама маған наудыр. Аха, эфирден кейін хабарласыңыз, міндетті түрде береміз. Мен как раз сол 10 жасқа дейінгі баланың маманымын. Мен не жасөспірімдермен жұмыс жасамаймын. 10 жасқа дейінгі баланың тәрбиесін айтамын. И анаға тәте өте дұрыс айтты. Енді сұрағына, фундамент 10 жасқа дейін қалыптасады. Бірақ оның сұрағын түсінбегенім, сұрағына қыз бен ұлдың тәрбиесінде айырмашылық бар. Ол кісі тек қана ұлдарды өсірген ғой. Енді келіннің қыздары бар екен. Сосын енді бұл кісі айтпай ма, 10 жасқа шейін осылай тәрбиелеу керек деп ақыл айтса келіне, келіні келінде қыздар ғой, қыздарға ұрысқа болмайды, қыздарға сөйлеуге болмайды, қыздар нәзік болып келеді дейді екен да. Сонда дейді қыздың тәрбиесінің маңыздылығы немесе артықшылығы неде? Мен ұл тәрбиелеген соң білмей тұрмын дейді. Енді талап етілген нәрсесі орындалмай жатыр ғой, осы жағынан сұрап отыр. Енді сіз енді 10 жасқа дейін балалармен... Ол болсын, қыз болсын, барлығының тәрбиесі 10 жасқа дейін қалыптасады. 10 жастан кейін дальше переходной возраст, сен бүкіл жіберген қателіктеріңді сол 10 жастан кейін көретін боласың. И бұл жерде айырмашылық жоқ, ұл ма, қыз ба. Енді бұл жерде тәрбие дегенге бұл кісі қандай мағына салады? Тәрбие деген ұрып ұрсып соғу ма, әлде басқа ма? Егер ұрып ұрсып соғу болса, мен ондайға қарсымын. Ол тәрбие емес, ол просто авторитарный, қайткенде де айтқан жасау көресің деп, ана әлсіз баланы айтқанға көндіріп, сындыру болса сындыру да. Тәрбие деген ұрып ұрсы соғу емес. Бұл жаңағы қыздарға да ұлдарға да қасы тағы да. Ұрмай, ұрыспай, бірақ еркелетіп басыңа шығармай, еркелетіп басқа шығаруға болмайды баланы. Болмайды етіп, айтқан істей беріп, еркелетіп, әбәбә, шәбәбә деп болмайды олай істеуге. Қаттылық керек кезде қаттылық көрсетеміз. Жұмсақтық кезде жұмсақтық көрсетеміз. Дұрыс, кісі дұрыс айтады. Енді қыздар тәрбиесіне оралайықшы, жарайды, түсіндік сізді, Ару. Қыздарға мейлінше қандай тәрбие берген дұрыс деп жатыр бұл кісінің нақтылай сұрағы солай. Тиіспеу, сөйлемеу, ауыр сөз айтып қоймау деген нәрсе дұрыс па? Әлде қыздың тәрбиесіндегі бір екі ерекшелікті айтып өтіңізші, мысалы өзіңізді қыз тәрбиелеп отырсыз. Ерекшеліктік жыныстық тәрбиесінде ғана шығар, ал былай айттым ұлға да қызға да сол режим. Сол не жаңағы міндеттер, талаптар, әрбіреудің өзінің жасына байланысты талаптар бар. Мысалы, 3 жаста айтып тұр манағы, өзінің тамағын іше алу керек, үйде алу керек, бүйте алу керек, артын мысалы 5 жаста ол уже өзінің полкасын жинай алу керек деген, ол ұлға да керек емес па, полкасын жинай, тазалық ұлға да керек емес па, да мысалға деген, қызға да керек. Сондықтан ол нәрсе ұрыспай істелінетін нәрсе. Мысалы, менің 5 жасар қызым бар, София деген, полкасы тап тұйнақтай, жинай алып тұрады. 10 жасар қызым бар, Асия деген, тамақты жасайды. 7 жасар ұлым бар, үйді пылесостап, бәрінде жаңағы киімдерімді стиральный машинаға жудында айтам, әлі қазір бітеді деп, ұл болса да барады да біткеннен кейін барып іледі. Қыздың жұмысы ұлдың жұмысы бөлмейді. Бірдей. Бірдей. Бәрі бірдей. Талап қоямыз жасына сай, соның орындалуын үйретеміз, қалай үйретілін, және қадағалаймыз. Орындалуын. Қалай. Ал енді балабақшада сіздерде қыздар ұлдардың тәрбиесі деп бөлінеді ме? Сіздер қаншалықты оған қарайсыздар? Енді балабақша болған кейін әзірге бөлінбейді, өйткені кішкентай ғой әлі. Сіздер жаңа 6 жасқа дейін дедіңіз, иә? 6 жасқа дейін, иә. Өйткені мына кісі айтып кеткендей ғой, 5 жастағы, 6 жастағы балдар өзінің тұрған орнын, өзінің пижама дейміз ғой, пижамасын өздері шешеді, бүктеп полкаларына қояды. Қызға барып, сен қызсың, әкел мен алып қоя салайын деп тәрбиеші қоймайды ғой. Сен қызсың, пижамын жинай алмай қой демейсің ғой. Ортақ. Яғни баланың өз-өзіне жұмыс жасауы, өзін-өзі... Самообслуживание, элементарно туалетке барғаннан кейін дәрет алу, ұлға да қызға да керек, сен айта алмайсың. Қызсың сен, әндерің жуып жат, ұлсың саған бәрі жумай-ақ қой деп айтпайсың. Айырмашылығы жаңағы әжетханаға бөлек кіруде болды. Киінген кезде де мысалы үшін ұлдар бөлек, қыздар бөлек киінуде. Бірге киініп шешіне алмайды ғой мысалы, пижамасын деген сөз. Соған байланысты ғана. Ал енді мысалы балабақшада жаңа қыздардың ұйықтайтын жаңа мысалы бөлмелері мен ұлдардікі бөлек-бөлек болады ма? Жоқ, бірге. Бірге, иә? Бірге. Мен мана білмеймін, бола ма айтуыма? Айтып қойдың ғой, не істеп тұрсың дейсің. Сенің аузың жабылмайды екен дейсіңші. Жоқ, сіз енді барынша ақпаратпен бөлісуге жасып жатырсыз ғой. Осы эфирде барынша қолданып қалғым келеді. Мана мен айттым ғой, жаңағы сіз айттыңыз, точнее бала жылап барады, бірақ жыламай қайтады деп, сол нәрсеге қайтып оралғым келеді. Садик туралы айтып жатырмыз ғой. Біріншіден баланың жылап баруы садик жаман деген сөз емес. Өйткені неге бала жылайды деген келетін болсақ, мысалы мен бүгін сторизімде айттым да, мына 4 баласы бар, 3 баласы бар мысалға, әйелі де күйеуі тастап кетті дейік,
Я, он их жлал, он сал жласа. Синие жласы не сидят, даже смешно. Енду он синие тен балларны акис тасак пить. Он жлает, это нормально, да? Без, он их кабалдаем, да? Енду бала узник синие тен баур баскан адам он тасак пить. Он синим он еще бисарат катасак пить. Балашин он менглет, он блмит, он канча вах катасак пить. Он килмит не сидят. Эстрисе он жа, енду барбатса он гуля он кун. Бетте мина калдрит пить. Жлау, ол как раз адаптацияның дұрыс жүріп жатқандығын көрсетеді. Өйткені жылау арқылы біз мына іштегі жаман эмоциямызды шығарады екенбіз. А вот жыламау, ол как раз сұрақ, неге бала жыламайды? Демек, сізбен қарым-қатынаста ол қауіпсіздік сезінбейді. Жыласа, сіз оған мүмкін жылауға рұқсат бермейтін шығарсыз үйде. Жылама деп, ұратын шығарсыз, ұрсатын шығарсыз. Жылау, ол сіздер түсініңіздер. Балаға Аллах бекерден бекер жылау деген нәрсені берген жоқ, ол табиғи нәрсе. Жылау арқылы кішкентай кезде бала қарны ашқанын білдіреді, ұйқысы келгенін білдіреді, далаға шыққысы келгенін білдіреді, бір ойыншықпен ойнағысы келгенін білдіреді, жылау арқылы бір жері ауырып тұрғанын білдіреді. Дәл сол сияқты садик кезінде жылау арқылы ішіндегі қорқыныш, ішіндегі жаңағы қобалжу, жаңа нәрсеге үйрене алмау, соның барлығын, өзінің қорыққандығын бәрін жылау арқылы ол шығарады. Сондықтан баланың жылауы норма. Біздің ата-ана ретіндегі міндетіміз бұл жерде баланы жылатпау. Ой, жыламат деп қуану емес. Жылау отырып эмоциясын шығарған кезде сол эмоциясымен ата-ананың жұмыс жасай алу. Не үшін? Ақыр аяғында бала садик менің өмірімде бар екен, мен бұл нәрсені өзгерте алмай екен, ендеше мен бұны қабылдайын деп қабылдап, адаптация процесіне өту үшін. Екінші мәселе, егер бала жыламай күшті барып жүрсе, бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші мейлі, ол балада адаптация күшті жүріп жатыр деген сөз бе? Жоқ. Неге? Біріншіден айттым, ол неге жыламайды? Бұл жерде сұрақ, неге бала жыламайды? Мүмкін сіздің қарым-қатынасыңыз қауіпсіз емес шығар, иә? Екіншіден, бала ол андай біз сияқты үлкен анализ жасай алмайды ол күнге. Ол дәл қазір мысалы садиктен шығарда, ол күшті ол ойнап кеткен шығар, апайымен күшті әңгіме айтқан шығар. И сол процесс оған ұнағандықтан, ол оған дейінгі қорқыныш анау мынау ұмытып кетіп, ол күшті болып шығуы мүмкін, да? Бірақ ол адаптация процесі в целом жақсы өтіп жатыр деген сөз емес, да? Біз қайдан білеміз адаптация процесі жақсы өтіп жатыр ма, жақсы өтіп жатқан жоқ па? Айта берейін ба? Соны айтыңызшы, қайдан білеміз осы нәрсені? Біз баланың тамақ ішкеніне қараймыз, біз баланың туалетке қалай баратынына қараймыз, біз баланың сөйлеуіне қараймыз. Егер оның туалетке баруында әрекеті болмаса, то есть бұтына сүймеген бала аяқ астынан бұтына сүйіп, бұтына түспеген бала аяқ астынан бұтына түсіп, түнде сүймейтін бала аяқ астынан түнде сүйіп жүрсе, бұл дезадаптация, яғни адаптация процесі. Мейлі бала жыламай ақ қойсын, мейлі бала қуанып барып, қуанып келсін. Егер осы нәрсе болса, значит, баланың адаптация процесі дұрыс емес болып жатыр деген сөз. Екінші, баланы тамақ ішуіне қараймыз. То есть, бала тамақ ішпейтін болса, аппетиті бұзылған болса, я мысалы, бұл да баладағы адаптация процесі дұрыс емес болып жатыр деген сөз. Сөйлеу, күшті сөйлеу жүрген бала аяқ астынан тұтығып қалған болса, тілі жаңағы өйтіп мүләйімсіп қалған болатын болса, я, бұл балада адаптация процесі дұрыс емес деген сөз. Демек, бұл кезде шауып барып, ана тәрбиешілерге айқай шығару керек деген сөз емес, балаға көмектесу керек деген сөз. Адаптация процесінен өтуге көмектесу керек деген сөз. Көп ата-ана соны түсінбейді мысалы. Неге жылайды, сіздер расыздар ма деген сияқты сұрақтар қояды да. Мен айтам, бала деген үйренем дегенше, үш күннің өзі адаптацияға аз. Бала үйренем дегенше, бір аптаның өзі былайша айтқанда жетіңкіремейді. Бір айға дейін меңзеу адам сияқты жүреді баланың өзі. Бір айдан кейін барып қана кішкене. Иә, дұрыс. Мына осы жерде айта кетейін. Манағы мен айтқан нәрселер ол басында болуы мүмкін. Садик, манағы, то есть бұтына сиіп қою, шамалы тұтығу, арағасынан тамақ жегісі келмей немесе керісінше. В общем, үш нәрсе есіңізде болсын. Тамағы, туалетке баруы, не айтты? Сөйлеуі. Осы үш нәрседегі өзгеріс басында болуы мүмкін, бірақ ұзаққа созылмау керек. То есть максимум бір ай. Содан кейін ол ал жылау жыламау оған қарамаймыз. Бала жылау мүмкін. Это нормально. Бала үшін жылау нормально. Жақын нәрсе болды мүмкін. Ол оған байланысты. Енді Ару сізге бір ұнайтын бір хатты бөлісіп жіберейін, осы жерде сәлеметсіздер ме дейді. Мен Ару сағайын сабақтарын алып, балдарымды далаға балшықпен ойнаудың норма екенін үйрендім дейді. Бізге WhatsApp желісінен өте көп сұрақтар келді. Менің бір балам бар, жұмыссызбын. Енем мен күйеуім бар. Мен баламды балабақшаға беремін, өзім аяғым ауыр. Баламды балабақшаға беруіне енем қарсы дейді. Бәлкім содан бері болар, балам көп ауырып жүр, температура беріп ауырып жүр дейді. Сол неге балабақшаға бергеннен деп енем ұрсат дейді. Солай ма, негіз балабақша барған балалар көп ауырма? Бұл жерде жасын жазапты.
жасын жазбап деп, бір балам ғана бар депті, екіншісіне аяғы ауыр. Енді екі жастан жоғары шар деген үмітпен жауап беріп ірейге. Екі жастан жоғары. Сіздерге болады ма сондай мысалға? Болады. Көп, келіп, сосын бала ауырып қайтады. Болады, оны жасырып қажеті де жоқ, бәрі де білет. Ол да жы норма? Ол да, ол да адаптация. Ол да адаптация. Ол да организмге адаптация. Мысал, келді, бір жыл келді, бір жыл бой ауырды деген ондай не жоқ. Сол вирус қада үйрену керек деген сияқты. Басқа балдарын вирустарымен кезе. Ол жақсы иммунитетке. Ол керісінше жақсы болады. Ол жақсы, ол негізі нормаға жатады. Бірақ нормаға қарау керек, бұл психосоматика ма? Бала ана... Қазір сөзіңіз аузыңызда бізге хабарласан, тікелей эфирге хабарласан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз? Адаптация дейді ғой, сен бала туралы андайындай деп. Иә. Сонымен түсінбей қалдым да қалай енді бала қалай нетеді ертең ол үйде ұстап келмайды деп несіне айтып жатыр ғой міне соны үйде ол не ол андайтыңбыз қорқуы мүмкін шошып қалуы мүмкін сондай бар қалай ол нетеді ол енді біз ол айтады ана сөзін тыңдайын үш нені айтып отыр және ана үш белгі айттыңыз есімі кім екен соны сұрап отыр иә Ару ханым Ару ханым үш белгісін айтты. Иә, сонымен сіздің сұрағыңыз, қысқасын айтқанда, адаптацияны толық түсінбеген сияқты бұл кісі. Иә, адаптация деген не деген. Солай ма? Рахмет сұрағыңызға. Адаптация деген не деген сұрақ па сонда? Сол, мысалы, шошынып қалады, иә, мектеп жаңа балабақшада әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін ғой. Содан дейді. Иә, содан дейді, бала ары қарай дамуына қаншалықты кер әсерін тигізбей ма, сосын шошып қалмай ма? Бұның негізі алдын алған дұрыс па? Ал егер уже ол болған болса, онда психологпен жұмыс жасау керек па? Егер ол болған болатын болса, потому что оны деген мына жерде отырып, ешкім баланы көрмей айта алмайды да, оның садиктегі жағдайы қалай, үйдегі жағдайы қалай, бәлкім ол садиктегі дейін, садикте причем, ол жаңағы үйіндегі жағдайға байланысты шығар да, мысалға деген. Бұны ешкім онлайн отырып мына жерде айта алмайды да, бірақ бұның алдын алуға болады. Қалай? Біріншіден, манағы көп ата-ананың жіберетін қателігі, садикке дейін, ой, садик керемет, күшті, онда керемет достарым болады, анау-мынау қырт-шырт дейді да, а сосын бала келеді, онымен ешкім ойнамайды, оның ойыншығын, ол үйтіп сүбірейіп тұрған, енді қорқып тұрған бала болған кезде оның пысық балдары бар, әр бала түрлі ғой. Енді мысалы мен кішкентай кезімде жаңа пысық болдым да, көрініп тұр да, в принципе. Әлі де сондайсыз? Иә, мен ойыншығым тартып алған баланың басын жарып тастайтын да, мен деген мысалға. Енді барлық бала ондай емес қой, біреулер үйтіп жай болып келуі мүмкін. Енді сол кезде оның үйінде мама папасы садик күшті, супер, сенің қырғын достарың, ана жақта бала өзі қорқып тұрған кезде, бала дост, сосын не істейді? Ожидание реально, Алиэкспресстен күшті киім аласың, келсең бачыт дейсің да, сол сияқты болады, ожидание. Сондықтан дайындау ол балаға садик туралы андай керемет ертегі айту емес та, дайындау біріншіден режимді, садиктегі режимді үйде ұстану. Уже үйде ұстаған кезде балаға оңай болады. Потому что оның өмірінде өзгеріс қатты көп болмайды. Дайындау ол уже садиктің не екенін ойнау арқылы көрсету. Әсіресе біз екі жасар балалар туралы айтып отырсақ. Қам куклаларды алып, міне садикке тастап кетті, мамасы кетіп қалды, мен жерден жұмысын жасап келді, сосын келді, мамасы келді, міне деп. Потому что үш жасқа дейінгі балалардың барлығы ойнайды. Мысалы неге? Қалай ойлайсың мана тек қана садикте емес үйде өскен балада егер мысалы менің қыздарым бар қарасам жаңағы кукласын алып келіп тамақ беріп отыр неге ол тамақ беріп отыр потому что мен көріп отыр қалай кішкентай қызыма тамақ беріп отырған или өйтіп алып жаңағы қызым өйтіп емізіп отыр да оны ол деген емізіп отыр өйткені қайтал неге өйткені бұл жастағы балалар барлық нәрсені ойын арқылы түсінеді демек садикке дайындау ол ойын арқылы көрсету садиктің не екенін садикке дайындау арнайы садик туралы ертегілер бар мен мысалы өзімнің парақшамда беремін сторизімде айтам парақшамда беремін соларды айту жалпы баланы дайындаудың неше түрлі әдісі бар біз соны пайдаланғымыз керек мынадай бір сұрақ бар екен адаптация болмас үшін баланы дайындау керек екенбіз супер мысалы финляндияда балабақша қабылдарда ата анамен 30-40 минут собеседование өткізеді екен баланың мінезін бәрін танып біліп қабылдайды екен сондай нәрселер балабақшаға қабылданар алдында неге қоймасқа дейді сіздерде де сондай болады ма қабылдаған ата анамен сөйлесу баланымен жақын танысу деген сияқты сол жаңағы адаптация үш күн дедік қой содан болады біз енді келе салып енді бәрі жұмыс басты болғаннан кейін асығыстықпен жас список документ дейміз ғой мысалы ең басты қазір қатаң түрде әсіресе госсайт дейді оны жасау мүмкін емес мүмкін емес адам көп мүмкін емес адам көп одан кейін жаңағындай бізде ең бірінші бұл жерде көрдіңіз ба жауапкершілікті садикке беріп тұр ғой жауапкершілік типа алла міндетті бізбен сөйлесуге ақшаны төлеп жатырмыз ол керек реалист болайықшы реалист болса өмірде мүмкін емес қой 20 бала 30 баланың қайсысының ата анасымен сен сөйлесіп список жасап отырасың
индивидуальный садиктерінде болуы мүмкін бір. Иә, расымен. Дұрыс айтасыз. Енді сұрақ. Бір ұлым, ұлым бір жас екі ай. Барлық нәрсе қызық ыдыс-аяқпен ойнайды, соны ине ұнатпайды, күйіп қалады, үйреніп алады, бетін қайтарып үйреді, қолынан ұрып жанына батырсаң түсінетін болады. Өз балаларыңызды ұрдыңыз ба десем, жоқ дейді. Осындай жағдайда қалай жасауға болады? Болмайды. Олай болмайды. Жаңағыдай бұл табиғи нәрсе, бұл түсінеді деген нәрсе. Қараңыздар, бұл табиғи нәрсе. Бала жаңағы вообще керек емес, бұл нормальный нәрсе. Егер бала инвалид болып туып, сол әр нәрсеге қызықпай отырса, аутизм болса, просто енеңіз барысында аутист балдарға қарасын, ештеңеге қызықпайтын, әрбір светтен қорқатын, артық дауыстан қорқатын да, нормальный дені сау бала ол қызығады. Ол дұрыс. Біздің ата-ана ретінде міндетіміз үйреніп кетеді, бүйтетін емес, действительно қауіпті етін. Мысалы, тоққа қолын салуға болмайды, ыстықты ұстауға болмайды. Соған ғана мән беру, химический заттарды ішуге болмайды деп, жерге қойып қою емес, оны жоғарыға қойып қою. Сондай, оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету 3 жасқа дейін. Ол балшықпен ойнау керек, ол ыдыстарды ұстау керек, ол тіпті сындыру керек. Мынандай отырады да, лақтырады, сосын анау сынады, соның дауысына ол миы развиваться етеді. Мә, мынаны мына жерден лақтырсаң сынады екен ғой. А давай мен мынаны лақтырып көйін. А, жоқ, мынау сынған жоқ. Значит, ананы лақтырсам сынады екен де, мынау ойыншықты лақтырсам сынбайды екен. Мына біреуді лақтырған кезде басқаша дауыс шығады. Мынаны лақтырған кезде басқаша дауыс шығады. Болды. Осының бәрі сезіну, иә? Сезіну. Манағы сенсорикасын дамытады ғой баланың. Біз егер бала енесіне, бұлай ғой, ол да ене, сіз не білесіз, балаңызды ұрдыңыз ба деп қарсы сөйлеудің қажеті жоқ. Ене де бұл нәрсені келінін жақсы көргендіктен, баласын жақсы көргендіктен өзінше түсіндіріп жатыр. Сіз по факту айтасыз да, по факту. Мама, бұл кезде ол өстеді, біз ертең мысалы баланы мектепке береміз. Оның жақсы не істегені, мысалы дамығаны, мектептегі бәрін алып кеткені жақсы. Ол үшін біз қазірден бастап істейді екенбіз. Мысалы, исламда да айтады ғой, баланы намазға мысалы 10 жасында үйрену керек болса, біз оны қай жастан бастап үйретеміз? 7 жастан бастап үйретеміз. Не, 10 жасқа келгенде ол бала, яғни көрдіңіз ба, 3 жыл баққандай. Саналы түрде келеді. Иә, сол сияқты біз мысалы 7 жасында баланы 6 жасында мектепке беретін болсақ, ол кездегі нагрузкеге 6-7 жасында дайындамаймыз. Уже бала туғанда манағы нәрселерді ұстау арқылы, үйту-бүйту арқылы оның миы дамиды екен. Түсініп тұрсыздар ма? Соны просто енеңізге андай ұрсып, агрессиямен емес, я, мама, сіздің әжебеңіз бар, анау мынау, бірақ қазір білесіз, мектептегі нагрузканы білесіз, осылай екен, осылай мен жерде оқыдым, осылай екен, осы бүйтеді екен деп. Осындай да жолдарын көрсетіп пайдаланып деген сияқты, иә, ол кісінің де көңілін аулап, ол кісінің де сөзін тигізіп алмайтындай деген. Жылтық кісіні іскенше адам сөйлескенше, иә, сөйлесіп бәрін істеуге болады. Енді балалардың ішіп жейтін тамақтарын қадағалайсыздар ма? Мысалы, тамақ ішпесе қарны ашқан күйде жүре ме? Дәрбешілерді қалай аласыздар, мамандығына қарайсыздар ма деп сізге енді сұрақ келген екен. Бізде де санаулы минуттарымыз қалды, сол сияқты жадыра бір қысқаша жауап берсеңіз. Ең басындағы сол тәрбиеші туралы айтқым келген еді. Тәрбиешілерді біз ең бастысы, жаңа айтады ғой, дипломы бар, стажы бар адамды алмасақ балабақшада өте қиын. Сондықтан жаңа стажы бар тәжірибесі мол азаматшаларды аласыздар. Ал тамақ, баланың тамақтануын қалай қадағалайсыздар? Мысалы, тамақ жемейтін балалар болады, иә? Не берсең де жемейді, сосын ол не істейді, кешке дейін ас жүре ме? Жоқ, ол баланы жеге алып қалады. Мысалы, жаңағы няня дедік қой біздің термин, алып қалады да баланы ойын арқылы жегізеді. Көрдіңіз ба? Мысалы, жаңағы самолет деген сияқты кішкентай кезімізде өзімізде ұшып келе жатыр, иә, не болмаса әні қазір апайың жеп қояды, или ана бала жеп қояды деген сияқты баланы қызықтырамыз. Кіші жаңа 2 жастағы балдарды. Содан өздері, ну, үлкендер енді олар кішкене тастамайды. Иә, өздері, иә. Көпшілік. Но жаңағы бірақ дегендей сұрақ не болып тұр? Ол аз. Көбіне жаңағы жаңадан келген баланы жаңа адаптация кезінде ғана болады. Кейін 3 күннен кейін өздері автоматически жеп кетеді. Неге? Өйткені жандағы балдар жегенге қызық. Ол соны қайталайды, иә? Иә, қайталайды. Естіп жатам, иә, үйде тамақ жемейтін бала, балабақша бар, тамақ жеп кетеді. Тамақ жеді деп айтады, иә. Иә, түсінікті. Эфирде келіншектің телефонын бересіздер ме деп жатыр. Эфирде келіншек туралы айта өтейін. Есімі Ару Сағы, инстаграм желісінен тауып аласыздар. Сол жерден телефон нөмірі де көрсетілген. Солай ғой. Енді бүйтеді. Сәлеметсіз бе, мен балам 2 жас 5 айлық дейді. Тағы кішкентай 4 айлық балам бар. Жолдасыма садикке берейін десем көнбейді. Мен үйде отырып ашуланып үлкен баламды ұрып қоя беремін. Және көңіл бөле алмаймын. Қалай ойлайсыздар? Беру керек па? Манағы айтқан екі баласымен үйде отырған. Иә, бұл қажеттілік, бұл да дұрыс. Бұл да қажеттілік. Иә, потому что қараңыздар, 4 ай мамаға, балаға шын мәнінде 24 сағат оған қарайтын ана емес, оған адекватная ана керек. Мейлі
бала садикте болып, бірақ одан кейін мамасы адекватный болатын болса, бұл беруге керек. Керек. Ол кешке де махаббатын білдіріп үлгереді ғой. Бәрі, иә, иә. Сосын, егер үйге көмекші алатын мүмкіндік болса, көмекші кішкентай баламен болса, өйткені кішкентай туған балаға бәрібір оған кім қараса да. Қалай мамасы емізіп, үйтіп бүйтсе болды. А үлкен балаға онда и так адаптация болып жатыр. Себебі ол бауырына үйрену керек. Бұл и так стресс кез. Қызғаныш бар. Осы стресс кезінде біз оны садикке беретін болсақ, двойной стресс. Двойной стресс кезінде балада дезадаптация болады. Дезадаптация деген манаға айтқан нәрсе. Даму бойынша кері кету. Да? Сондықтан да болады садикке беруге. Бірақ біз уже садикте, тем более бала кішкентай, біз дайындауымыз керек садикке. Дайындап, дұрыс садикті таңдап берсек, онда болады. Бірақ аяғасынан болды сөйлеп, өзі итак ана бауырына үйреніп, итак ол жаңағы адаптация болып жатқан кезде, тағы да оған адаптация жасау. Жалпы, кез келген өзгеріс, осы эфирді қорытындылап отырып, мен тездетіп айта кетейінші, кез келген өзгеріс баланың өмірде көшу болсын, ажырасу болсын, оның ата-анасының мысалға, жақын біреу қайтқан болсын, баланың өмірінде бір стресс жеткілікті. Екі стрессті бірге бермейміз. Бір стресстен өтіп адаптация болу керек, содан кейін екінші стрессті береміз. Түсінікті. Кішкене бір ойын қоса кеткен көрерменіміздің кішігірім хатын оқып жіберейін. Сәлеметсіздер ме, сырласайық. Мен бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі азаматпын. Кенжеғалиев Қуанышбек Әділбекұлы, Атырау қаласының тұрғыны екен. Тақырып бойынша айтарым, балабақша мен үй тәрбиесі екеуі бірдей болғаны дұрыс. Балабақшаға берерде дұрыс таңдау жасау керек. Үй тәрбиесінде отырған отбасында алғанда тек анасының ғана емес, әкесінің де қатысқаны керек. Сөйлеу бастағанда біреулерден естіген басқа сөздермен емес, үйдегі дұрыс сөзбен үйреткені дұрыс деп өз ойын қоса кеткен екен. Сізге де алғысымызды айтамыз. Рахмет. Енді бір сұрақты оқи кетейін, тездетіп қысқа ғана жауап берсеңіздер, баланы ұрыспай ұрмай қалай тәрбиелесе болады дейді. Сіздерде де болады ма сондай жағдай? Ұрсу, ұру деген нәрсе. Мысалға бала тыңдамайды, екі ақ тәрбиеші 20 бала тыңдамай жатыр, көнбей жатыр деген сияқты. Осы сәтте сіздер қалай? Ұрсу арқылы ешқашан тәрбие ала алмайсыздар. Тем более балабақшада. Әсіресе қазіргі балдар. Иә, қырсық келеді. Қырсық. Шынына келгенде. Одан сайын қашады балабақшада. Қазіргі балдар өйтіп тәрбиеленбейді. Либо сындырасың сен ынжық қылып, онда уже ерте мектепке барғанда балам ешкіммен араласпайды, оның бәрі ұрып тастайды, буллинг жасайды деп жүресің. Или сен оны өзіңе қарсы қырсық қылып аласың. Қазіргі балаларды ұрсып ұрып тәрбиелей алмайсың. Тек жаңағыдай алдау ойын арқылы ғой. Алдау дегенде ойын түрде ғана. Тәрбиелеудің нақты формуласын білемін. Қызықтырып қана. Ұрыспай ұрмай тәрбие. Ол жұмсақтық пен қаттылық. Балаға қаттылық керек міндетті түрде. Ана ата-ана бірақ қаттылық болсын, ата-ана өзің істеп жатқан нәрсе. Сен ата-ана кейбірде өзі сенімсіз ата-ана. Бала деген мысалы сотовый берші дейді де, ата-ана бергісі, бірақ жоқ, сотовый алмайсың деп айтуға сенімділігі жетпейді. Сосын қазір жылайды ғой, немесе магазинге барады да, алып бермеймін мен деудің орнына жаңағы бала жылайды енді қайтем деп ырбиып бәрін алып беріп отырса елдердің алдында кейбіреулері тым жұмсақ балаңа сөйтеді, кейбіреулері тым қатты. Қатты деген мана ұрып соғу. Негізі жұмсақтық та қаттылық та керек, бірақ оның ортасын ұстану керек. Оның ортасын ұстану біз бір ғана өйтіп айтып беретін нәрсе емес. Иә, оған біздің бір сағатымызда жетпейді. Және ол оған бөлек эфирге шақырыңыздар, мен сегіз уақыты ғана қалған екен. Сол себепті кішігірім екі сөйлеммен ойымызды аяқтайық, иә, қорытындылайық бүгінгі эфирге. Әрине бұл эфирді сосын тағы да жалғастыратын боламыз. Жадыра ханым, бір екі сөйлеммен балаларыңызға балабақшаға беріңіздер деп аяқтайсыз ба, не дейсіз? Енді әр ата-ана өзі шешеді. Иә, негізі әркімнің ойы әртүрлі. Негізі әрине балабақшаға берген дұрыс деп ойлаймын. Себебі бала жаңағы ортаға үйрену керек, даму керек. Тем более балаға көңіл бөлетін уақыт жоқ болса. Қазіргі жұмыс басты, иә, енді жас отбасыларда әсіресе көп қой. Иә. Аха, түсінікті. Енді ару жаңа өзіңіз әдемі аяқтадыңыз. Сізге де көп рахмет келгендеріңізге. Бүгін сырласайық бағдарламасында сіздермен бірге болған мен Маржан Сәдуақасова. Маған әдемі киімді ұсынған InMode Алматы дүкеніне алғысымызды білдіреміз. Көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.